Бәріне ассалаумағалейкум достар. Мәмлүктер 1250-1517 жылдарда өмір сүрген мемлекет. Мәмлүк мемлекетінің құрылуы. Мәмлүк араб тіліндегі мемлекет етістігінің түбірінен шыққан. Ол қожайынның құтқарылуындағы тұтқын дегенді білдіреді. Мәмлүк сөзі уақыт өте келе ислам тарихындағы соғыстарда тұтқында болған немесе саудагерлерден сатып алынған құл болған ақ адам дегенді білдіреді. Бұл дегеніміз мәмлүктер монархтың немесе бұйрықтардың гвардия әскерлерінің қызмет ететін белгілі бір мәртебесі бар ақылы сарбазға жатады. Мәмлүктер мемлекеті, ол құрған мемлекет әл-мемлекеті деп те аталынады. Ислам тарихындағы алғаш рет мәмлүктерді аққұлдарды қолданғандар Аббаси халифалары болды. Олар түріктерден әскери бөлімдер құрды. Ерте жастан өз еліне әкелінген және қожайындарының рақымымен бостандыққа ие болған бұл мәмлүктер уақыт өте келе олардың ықпалын арттырып жаңа отанына ие болған жерлерді өз қолына ала бастады. Мысалы, Тұл-Ноғыл мемлекеті өткен видеода айтқан Ахмет мәмлүк жүйесінде оқыған сарбаз. Уақыт өте келе ол Аббаси армиясына көтеріліп Египеттің губернаторы болды. Эйюбилер Аббаси сияқты түріктерді пайдаланды. Атап айтқанда Сұлтан Аюби Салахаддиннің кезінде Кавказдағы Қыпшақ түріктерінен көптеген құлдар сатып алынып, Аюби армиясының қызмет етті. Аюбилер бұл түрік сарбаздарының мәмлүктердің құлы деп аталынды. Аюби армиясындағы түркі сарбаздары мәмлүктер көп ұзамай Аюби армиясының маңызды элементіне айналды. Франция королі 11-ші бұл сарбаздар Луис бастаған крес жорықтарының армиясына қарсы сәтті шайқастарда үлкен рөл атқарды. Бірақ аюбилердің жаңа билеушісі Тұрхан Шах олардың жетістіктеріне қызғанышпен қарады және жетекшілерін таққа серіктес ретінде көре бастады және олардың қызметінен алды. 1249 жылы Тұрхан Шах түрік әскерлеріне деген соңғы көзқарастарын қабылдағаннан кейін қанды көтерілісті бастады. Мәмлүктер Шахты өлтіріп билікті басып алды. Ежелгі сұлтандардан келген Мемлүк Нежметтин Салахаддиннің жесірі Динелаға Удура сұлтан деп жариялады. Әскери қолбасшылығына мәмлүк қолбасшысы Изеттин Айбек тартылды. Көп ұзамай шежіреде Удара Айбекке үйленіп оған сұлтан берді. Айбек сұлтан болғаннан кейін Египетте мемлекеті ресми түрде құрылды. Ол 250 жылдан астам уақыт созылды. 3 шілде 1250 жылға дейін. Араб дереккөздерінде түркі мемлекеті Аль-Туркия мемлекеті деп те аталынатын түрік мамлүк мемлекетінің құлдар екі кезеңге зерттеуге болады. Мәмлүк Бахрей алғашқы мәмлүктер 1250-ден 1382 жылдарға дейін және де мәмлүк Бурши екінші мәмлүк Шеркез мәмлүктері 1382-ден 1517 жылға дейін. Түркі мәмлүк мемлекетінің дамуы. Мәмлүк мемлекетінің негізін қалаушы Айбек Сирия мен Палестинада құрылған Аюби мемлекеттермен күрескен. Египетте ол мамлүк мемлекетіне қарсы басталған араб көтерілісін бастады. Ол аюбилердің бұйрығымен екінші бейбітшілікті орнатып басқарудағы тұрақтылықты қамтамасыз етті. 1257 жылы сәуірде Декан әйелінің бұйрығымен жасалған қастандық нәтижесінде эмир Мосоғлы Бедрудің Луидің әскері 1257 жылы 9 сәуірде қызметіне араласқаны үшін өлтірілді. Мәмлүктердің қылыштары. Айбек қайтыс болғаннан кейін 1257 жылы оның орнына 15 жасар ұлы Әли келеді. Ол уақытта ислам тарихындағы ең маңызды кезеңдердің бірі болды. Моңғолдар Бағдатты басып кіріп Аббаси халифатын аяқтады. 1258 жылы және де Сирия қалаларын басып алды. Кезінде айқын болды. Бұл моңғолдарды қауіп болмайтынын құтылуға мәмлүкский сұлтанат Әли жас құтылып Құтызды сұлтан деп жариялайды. 1259 жылы осы уақытта Құтыз Палестинаға кірген илхандарды тоқтату үшін өз әскерін жинап оларға жақындады. Екі әскер айын бірде Жалутта 1260 жылға дейін жерде қақтығысып қалды. Илхандар бұл шайқаста жеңіліп шегінуге мәжбүр болды. Сұлтан Құтыз бұл жеңіспен Сирия мен Египеттегі моңғол шапқыншылығын құтқарды. Айын Жалутта жеңуді маңызды рөл атқарған командирлердің бірі Байбарыс болды. Құтыз 30 соғыс кезінде Бейбарысқа Алеппо провинциясын уәде етті. Бірақ соғыстан кейін уәдесін орындамағаннан кейін Бейбарыс сұлтан
Құтызға қарсы саяси күресті кірісті. Құтызды жеңіп, Байбарыс Мамлюк сұлтаны болды. 1260 жылы Бейбарыс моңғолдардан қашып Египетпен пана тапқан Аббасидтің ұлы Әл-Муситариді Каирдегі халифа деп жариялады. Осылайша ол халифаттың қорғаушысы ретінде барлық ислам елдеріне ықпал еткісі келді. Мекке шерифтің сенімді қамтамасыз ете отырып, ол қасиетті аймақ пен Қызыл теңіз иемденді. Бейбарыстың мақсаты мәмлүк айналасындағы барлық ислам елдерін жинап, ислам әлемін үстемдік орнату болды. Бейбарыс Селжұқ сұлтаны Тұғырылбек сияқты бейбітшілік пен дін істерін ажыратқан халифалар дін істерімен айналысады және де сұлтанға жабысады. Мәмлүктер Бейбарыс Армян патшалығы мен Нұрбе патшалығын жыл сайын салықпен байланыстырды. Антокия кнеріс жорық князьдіктерін жойды. Ол батыстардағы келсе отырып моңғол шапқыншылығының алдын алуға тырысты. Осы уақытта Андалустағы Селжүк мемлекеті толығымен Илхани моңғол үстемдігіне кірді. Мұны қабылдай алмайтын кейбір түркі мырзалары мәмлүк сұлтаны Байбарысты Анадолыға шақырды. Осыдан кейін өз әскерін Анадолыға бара жатқан Байбарыс Илбистан шайқасында моңғол әскерін талқандап Каирге жетіп өз атынан уағыз оқыды. Алайда одан көп көмек сұраған түркі мырзалары Байбарыспен ынтымақтастықтан бас тартты. Байбарыс Мысырға оралуға мәжбүр болды. Біраз уақыттан кейін ол қайтыс болды. 1277 жылы мәмлүктер Байбарыс моңғолдарға қарсы тұра алатын жалғыз командир болды. Сұлтан Байбарыстың өлімі түркі әлемі үшін үлкен шығын болды. 1277 жылы Байбарыс қайтыс болғаннан кейін оның орнына екі ұлы келді. Алайда біраз уақыттан кейін Атабей Клабун таққа отырды. 1279 жылы Клабун моңғолдарды жеңіп, оларды Сириядан шығарды. Ол кресшілермен соғысқан Акка қамалын ұстаған кресш жорықтарынан қамалды жаяу қоршап алды. Ол қоршау кезінде қайтыс болған кезінде 1290 жылы оның ұрпағы түркі мәмлүк мемлекетінің жойылғанға дейін ел басқарды. 1382 жылға дейін мәмлүк армиясындағы әмірлер тек өз қабілеттерімен және де Арменияның қолдауымен сұлтан бола бастады. Бұл үшін Клабуға дейін түркі мәмлүк мемлекетінің әулетін құрыла алмады. Клабунның ұрпақтары Сирия мен Палестинадан келген кресш жорықтарын Аккаға бекінісін алды. Олар оны толығымен алып тастады. Армяндармен соғысып, олар кішкентай Армян патшалығын аяқтады. Бірақ мемлекет ішіндегі тағы үшін күрес елдің әлсіреуіне әкелді. Берук есімді шеркес түрік мамлүктер дәуірін аяқтады. 1382 жылы шеркес мамлүктері Беркерук, 1382-1399 жылдарда шеркес мамлүк дәуірінің алғашқы сұлтаны түркі тектес бұйрықтардың көтерілістеріне тап болды және де 1387 жылы тақтан кетуге мәжбүр болды. Бірақ ол күресті тоқтатпады. 8 айдан кейін ол тақтан қайтарып еліне тұрақты кезең берді. Ол османдармен және де басқа мұсылман мемлекеттерімен Тимурға қарсы одақ құрды. Сепегилер өзінің билеушілерін қолдай отырып Тимурға қарсы тұрудан тартынбады. Беркеруктің орнына оның ұлы Персес 1399-1412 жылдарда келді. Осы кезде Тимур Сирияға басып кіріп қалаларды қиратты. Содан кейін мәмлүк топтары туындалған тәртіпсіздіктерге байланысты елде тұрақтылық бұзылды. Мәмлүк мемлекетіндегі көтеріліс нәтижесінде Феріктің өлімінен кейін бірнеше және де соңғы рет халифат пен сұлтанат бір адамға бекітілді. Мәмлүк мемлекетінің жойылуы. Фатих кезінде Мәмлүк Осман Қырым қатынасы алғаш рет нашарлады. Фатих Дулкадроғлы князьдігінің аумағына басып алғысы келген. Сонымен қатар оны Хижаз толығымен құдықтарды жөндеуге деген ұмтылысы мәмлүк монархтары ішкі істерге араласқан үшін мойындады және де қабылдамады. Осы себептің байланысты мәмлүк Осман қатынастарының шиеленіске түсті. Екінші Баязиттің кезінде мәмлүктер ағасы Шехзаде Жихамет қолдаған екі мемлекет арасындағы негізгі жарлыққа әкелді. Нәтижесінде османдықтар мен мәмлүктер 6 жылға созылған күреске кірді. 1485 жылы ол соғыстың османдықтар Тартыс пен Адананы алды. Осы соғыстың кезінде Дулкадроғлылар мәмлүктерді жағында болды. Осы күрестің нәтижесінде екі тарапта жеңіске жете алмаған кезде келісімге келді. 1491 жылы бұл кезде мәмлүктердің басында Рекордыбай 1481-1496 жылы болды. Ол 28 жылға созылған
және де мәмлүктердің ең үлкен сұлтаны болып саналды. Осман сұлтаны Жауыз сұлтан Селим I 1515 жылы Иран экспедициясының кезінде дұшпандық ұстанымға ие болған Дулкадыр оғлылары князьдігін жойған кезде Осман мәмлүк қарым-қатынасының қайтадан нашарлады. Явuz сұлтан Селим Иран экспедициясынан кейін Сирия мен Египетке сапар шекті. Бұл экспедицияның басты себебі Үнді мұхиттарына күшті күшке айналып бастаған португалиялықтар үмітінің кейпімен саяхаттап араб-мұсылмандық саудасын жоюға тырысты. Араб-ислам әлемінің қасиетті қалалары Мекке мен Мединеге қауіп төндірді. 1509 жылы португалдықтар Қызыл теңізде мәмлүк флотын өртеген кезде мамлюктер Осман оғлыларға көмек сұрады. Османдықтар мәмлүктерге көмектесті, бірақ бұл көмек мәмлүктер жеткіліксіз болды. Ол кезде ислам аумағында португалдықтардан қорғану қабілетінің ең ықпалды күш османдықтар болған. 1516 жылы Мекке мен Медине билеушілері Явuz сұлтан Селимге көмек сұрап делегация жібергісі келді, бірақ мамлюктер бұған жол бермеді. Сонымен қатар османдықтар мәмлүктерді құлдыратуға тоқтату үшін және де ислам мемлекетін ретінде ислам әлемін португалиялықтардан қорғау үшін шаралар қабылдады. Явuz Мондорспек 1516 жыл және де мемлүктерге қарсы Рейдан соғысына жеңді. 1517 жылы Мердістік шайқасынан кейін жойылған сұлтан Гвардиядан кейін басқарған соңғы мәмлүк сұлтан Тұманбай да Редания шайқасынан кейін өлім жазасына кесілді. Осылайша мәмлүк мемлекеті тарихтан еніп, оның аумағын османдықтар қолына түсті. Ал халифалықты Осман мемлекетінің 9 сұлтаны Явuz сұлтан Селим алып, оны өзінің мемлекетіне қойды. Және де Явuz сұлтан Селим түркі ислам әлемі үшін алғашқы халифа болып жарияланды.